Сәлем достар, біз бүгін 5 минуттың ішінде ленивые пирожки жасаймыз. Қамыр жайып, оның ашығанын күтіп жатпай, осылай тез-тез пирожки жасаймыз. Ал ендеше кеттік. Қайнатылған 4 жұмыртқаны майдалап, 4 бұрыш тығып тураймыз. Барлығын араластыратын тапамызды дайындап, соған жұмыртқаны саламыз. Көк пиязды жуып, кептіріп, ақ жағын кесіп тастаймыз да, көк жағын майдалап тұрып тураймыз. Туралған жұмыртқамызға көк пиязды қосамыз. Кез келген қатты сыртты алып, терканың кішкентай көзінен өткізіп, осы табағымызға саламыз. 4 қасық ұн саламыз. Егер правильный питаниеде жүрсеңіздер, күріш ұнын, универсальный ұнды, тағы да басқа ұндарды қоса берсеңіз болады. Шикі 2 жұмыртқа және дәміне қарай тұз, кішкене қара бұрыш қосамыз. Толық рецептісі описание бөлімінде жазылған. Енді массамызды араластырып, табамызды қыздырамыз. Табамызды қыздырып, кішкене сұйық май құямыз. Үлкен қасықтың көмегімен дәл видеода көрсетілгендей етіп салып шығамыз. Табаның астындағы оты орташа болуы керек. Шамамен 30 секунд 1 минуттай уақыттың ішінде асты қызарады. Сол кезде барлығын аударып, табаның крышкасын жауып, 2 минуттай пісіреміз. Мінекей достар, біздің ленивый пирожкиіміз дайын болды. Таңғы асқа өте тез жасалынатын таптырмас тіске басар. Қалған тестамызды дәл видеода көрсетілгендей етіп, табада тез-тез пісіріп аламыз. Достар, міндетті түрде отбасыларыңызға жасап беріңіздер. Ыстықтай қаймақпен жесеңіздер, өте дәмді болады. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Сіздермен бірге болған Тоғжан.